Шатыр орталығы жабындық материалдар зауыты Северсталь комбинатының металынан жасалған каскад метал жабындысы. Профлист, сайтинг, суағар жүйелерін өндіреді және сатады. Сонымен қатар Қазақстанда балымасы жоқ. Нағыз жабындық дизайнмен жасалған Андалузия метал жабындысын өндіреді. Нысанаға бару, өлшеу, есептеу, жеткізу ақысыз. Несиеге алу мүмкіндігі бар. Қала бойынша ең төмен баға бізде. Біздің мекенжайымыз оңтүстік батыс ауданы 103-ші участок. Табыс базарының қасында. Телефон 947-500. Келесі аптадан бастап қаладағы субұрқақтар іске қосылады. Ақтөбе индустриалдық аймағында жаңа өндіріс іске қосылды. Жоба құны 1 миллиард теңге. Эфирде тәулік ақпаратты бағдарламасының қорытынды жаңалықтары, студияда Гүлбаш Наққатова, қайырлы кеш. Елімізде АЕ-92 маркалы бензин 3 теңгеге арзандады. Жеңілдіктер бірден көрсетілмейді. Жанар жағармай құю бекеттерінде 20 литрден асырып бензин құйсаңыз ғана литріне 3 теңгеден шегеріледі. Үрдіс бүгін ақтөбелік бензин құю бекеттерінде де байқалды. Таблода АЕ-92 маркалы жанар жағармай 144 теңге мен 149 теңге аралығында белгіленген. Ал дизель отыны 191-195 теңге аралығында. Ең қымбат АЕ-96 188 теңгеден бастап сатылымда. Жанар жағармай құю бекеттері қызметкерлері әрбір келуші темір тұлпары иелеріне белгіленген жеңілдіктер туралы ескертіп жатыр. FIBC Қазақстан компаниясы Ақтөбе индустриялық аймағында жаңа өндіріс орнын іске қосты. Жоба құны 1 миллиард теңге. Құрылыстың бірінші кезеңінде 200 миллион теңге игерілді. Бұл қаржыға бекбек қапшықтар мен құм секілді сусымалы жүкті тасымалдауға арналған вагон қаптарын шығаратын цех салынды. Өңірдегі серпінді жоба жайында тілші Нұрболат Досжан тарқатып айтады. Жаңа ашылған зауыт жылына 300 мың бек-бек пен 30 мың вагон қабын жасап шығаруды көздеп отыр. Ал оны өндіру үшін әзірге өндіріс қуаттылығы 40%. 17 тігін машинасы іске қосылған. Сондай-ақ кәсіпорын жас мамандарды жұмысқа тарту. Іскерлік қызмет. Қазіргі заманғы технологияларды игеру сияқты. Инновациялық ортаны керек ететіндей арнайы дайындықпен құрылған. Қазіргі таңда бұл компанияның бірінші кезеңі болып жатыр. Жүзеге асып жатқан алдағы уақытта келесі кезеңдер болады. Қазіргі таңда сумма инвестициясы 200 миллион теңгені құрайды. Зауытта еңбек етіп жатқан 30 адамның 80%-ға жуығы қала тұрғыны. Мұнда олар күніне 500 бен 2000 келіге дейінгі салмақтағы жүкті көтере алатын қаптарды дайындап шығарады. Ал әзірленген бекбектер мен вагон қаптары цемент, құм, түйіршікті пластик сияқты материалдарды қаптау, тасымалдау, сақтау кезінде ыңғайлы. Одан бөлек күкірт, бидай, құм секілді ашық тасымалданатын жүктерді қаптауға да қолданылады. На производстве вы увидите, что у нас сегодня... Бұл отбасылық бизнес кәсіпорын ашқанымызға небәрі 3 жыл. Ақтөбе ғимаратынан бөлмені жалға алып, екі тігін машинасымен қапты құюды бастадық. Енді бекбектер өндірісін жолға қойғымыз келеді. Полипропиленді матадан бастап, дайын өнімге дейін өзіміз жасайтын боламыз. Шикізатты Ресейдің Челябинск облысы мен Ярославль қаласынан жеткіземіз. Бүгінде Теңізшевройл компаниясымен келісімшарт жасастық. Олар бізден вагон қаптарын алатын болды. 4 кезеңнен тұратын серпінді жоба қаламыздағы тағы бір зауыттың жұмысқа қосылуына үлес қосты. Алдағы уақытта саланы әр тараптандыру жолымен сервистік технологиялық экономика жүйесіне көшу жоспарда бар. Сөйтіп шикізаттан дайын тауар өндіру қарқыны артпақ. Нұрболат Досжан, Алексей Оразов, Тәулік. Қаладағы субұрқақтар келесі аптадан бастап іске қосылады. Ал қазір фонтандар жұмысының кешіктірілуіне мемлекеттік сатып алу заңына енгізілген өзгерістер себеп. Субұрқақтарды күтіп ұстаушы компаниялар арасында жарияланған байқау қорытындысы әлі шыққан жоқ. Әзірге бұл қызметпен 2018 жылы тендерді ұтып алғандар айналысып жатыр. Олар өздерінің жеке қаражаттарын жұмсауға мәжбүр. Басты бұрқақтар ол. Абайдағы, мысалға, сосын Нұрғасырдағы, филармония жақта бар, Абылқайыр хан Молдағұлова қиылысында бар таксимнің жанында. Солардың барлығы осы алдағы 10 күннің ішінде барлығы қосылады. Содан соң заңды түрде электрондық конкурс арқылы анықталған мердігер мекемесі шығады. И жылдың соңына дейін барлық субұрқақтарды 22-ні қалыпқа келтіреді. Тұрғындар қалашығындағы Жеңіс гүлзары қайта қалыпқа келтіріліп жатыр. Жұмысшылардың іске кіріскеніне бір апта. Демалыс орны 42-ке дейін дайын болады.
Жалданған жұмысшылар қалалық әкімдіктің тапсырысын орындап жатыр. Жұмысты бастағандарына бір апта болған. Гүлзардың қоршаулары түгел емес, әрі әбден сыры кеткен. Алдымен қоршаулар түгенделіп сырланады. Работ проводится по озеленению парка. Біз гүлзарды көгалдандыру, абаттандыру жұмыстармен айналысып жатырмыз. Темір қоршаулары түгел емес, соларды алдымен қапқа келтіріп аламыз. Содан кейін кіреберіс қақпан жөндейміз. Гүлзардың ішінде орындықтар көбейет, орналар пайда болады. Көп жем, үйімнің қасында. Ұнайды, кешке серуендеуге жақсы, қолайлы. Өзгерткіміз келеме дегенде, ең басын осындай заборын өзгертіп отыр. Жақсы қылып өзгертіп отқан сияқты меніңше. Сосын мына жерлер көбінесе ластау болады да, лақтырып кетеді балдар кетіп жатыр. Осындай жерлерде жаңа мусорный урналар көп болып кішкене. Сосын орындықтар көп болса, бұл жүріп баратқан кезде орындықтар жетіспейді кейбір кезде. Хотели тень найти с детьми постоять, но вот көлеңке іздеп таппады. Гүлзарда талдар сиреп кетті. Көгалдандыруға жет. Кешкілік бұл маңда адам қаптайды. Тұрғындар қалашығы тұрғындары осы гүлзарда серуендейді. Сондықтан гүлзарды ретке келтіріп тұрған дұрыс. Красоты и удобства. Гүлзардың әдемі әрі ыңғайлы бола түскенін қалаймыз. Демалыс орнын қалыпқа келтіру жұмыстары тамызға дейін жалғасады. Бұл Мұғалжар ауданының Ақтөбенің 150 жылдығына жасаған сыйлығы қалада. 12 ауданының тартуы ретінде осындай шағын саябақтар жаңартылып салынатын болады. Айман Болатқызы, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Сержанттар бүгін офицер атанды. Лейтенант шеніне 300 құтқарушы 3 айлық даярлық курсынан кейін қол жеткізді. Бүгін олардың қолдарына сертификаттарын облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Бауыржан Сыздықов табыстады. Өрт сөндірушілер қайта даярлау курстарын аяқтап, бүгін құжаттарын қолдарын алды. 33 адам Ақтөбеге елдің барлық өңірінен келген. Олар 72 күн бойы түрлі нысандар, қала мен ауылдардағы өртті сөндіру, төтенше жағдайларды жою тәсілдерін үйренді. Құтқарушыларға сертификаттарын құтқарушылар саябағында облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Бауыржан Сыздықов табыстады. Осыдан 2 жыл бұрын Ішкі істер министрлігінің және төтеншелер комитеті басшылығы келіп, осында өңірлік орталықтың әлеуетін қарап, қаншалықты дайын екенін көріп, шешім қабылдап, осында болашақ офицерлерді дайындау туралы рұқсат берілген болатын. Соның арқасында соңғы 2 жылда бізде осы өңірлік орталығында тек қана офицерлерді дайындау 292 адам дайындадық. Соның ішінде бүгінгі таңда міне 33 адам бүгін біз шығарып жатырмыз, оқуды бітіргізіп, оның ішінде өздеріңіз естіңіздер, 8-і үздік бітіріп отыр. Ол деген өте жақсы көрсеткіш. 33 құтқарушы қолдарына сертификаттарын алғаннан кейін лейтенант шенін тағады, қызметтерінде жоғарылайды. Ал өрт сөндірушілердің біліктіліктерін арттыратын орталық ел бойынша әзірге тек Ақтөбеде ғана. Бауыржан Сыздықовтың сөзінше, жуырда Қазақстанның оңтүстік, солтүстік, шығыс өңірлерінде де ашылады. Асхат Серкалиев Орал қаласының номері 2-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінде қызмет етеді. 3 жыл бұрын келген. Қазір аға өрт сөндіруші. Халықтың қауіпсіздігі мамандықтың қиындығын жеңеді, Асхат. Құтқарушыларға деген сыйластық артса деген тілекте білдірді. Осы 3 ай уақыт, яғни 72 күн оқыдық. Көптеген бізге жұмыста өрт сөндіру саласында керекті көптеген практика жөнінде, практикада және де теория жөнінде әртүрлі нәрселерге үйретті. Яғни көптеген ғимараттарды сөндіруді, барлық жаңағы жасайтын документ құжаттарды барлығын осы оқу өңірінде үйретті бізге. Тыңдаушылар 2 топқа бөлінген. Оларға оқу тобының жетекшісі бекітіледі. Қысқа мерзімді курстан кейін барлығы емтихан тапсырған. Асель Салимова, Мирлан Аманжолов, Тәулік. 9-шы маусымда өтетін кезектен тыс президент сайлауында шетелдегі 13 мыңнан астам қазақстандық дауыс береді. Бұл туралы Сыртқы істер министрлігінің баспасөз қызметі хабарлайды. Сайлау учаскесі бәрінен бұрын Жапония мен Кореяда ашылады. Ал бәрінен кейін 9-шы маусым күні кешкі сағат 5-те Канада мен ақштағы учаскелерде дауыс беру басталады. Ел және шетелдегі өзге де ақпараттар легі келесі топтамада. Білім және ғылым вице-министрі Эльмира Суханбердина 2 айға тұтқындалды. Ұлттық бюроның хабарлауынша оған қатысты қызметтік өкілетін асыра пайдалану, пара алу, кәсіпкерлікпен заңсыз айналысу баптарымен тергеу жүріп жатыр. Суханбердина 2016 жылдың сәуірі мен 2017 жылдың тамыз аралығында вице-министр болып қызмет етті. 2018 жылы қыркүйекте бұл лауазымға қайтадан тағайындалды.
Біркен ұлттар ұйымы Суданда қызметкерлерінің бір бөлігін уақытша кері қайтарып жатыр. Бұған бұл елдегі тұрақсыз жағдай себеп. Дүйсенбіде жерде отырып ереуілдеген адамдарға әскер шабуыл жасап, қаза тапқандар саны оппозицияның мәліметтері бойынша 100-ге дейін жеткен. Ал елдің ресми денсаулық сақтау министрлігі 46 адам қаза тапқанын хабарлады. Өтпелі әскери кеңес Суданда сайлау 9 айдың ішінде өтетінін жариялады. Сонымен қатар уақытша үкімет құрылатынын жария етті. Елде сәуір айында 30 жыл билік жүргізген президент орнынан алынып, түрмеге қамалғаннан бері тәртіпсіздіктер тоқтамай тұр. Халық әскерилердің биліктен кетуін талап етіп жатыр. АКШ пен Мексика баш салығы мен иммигранттар мәселесі бойынша келісімге келе алмады. Екі елдің өкілдері сауда келіссөзіне өткізді. АКШ президенті Дональд Трамп 10 маусымнан бастап Мексикадан келетін тауарларға 5%-лық баж салығы енгізетінін жариялаған болатын. Мұндай шешімге шекарадағы көші-қон дағдарысы себеп болды. Егер Мексика бұл дағдарысты шешу үшін тиімді шаралар қабылдамайтын болса, баж салығы ай сайын 5%-ға өсіп, қазан айында 25%-ға жетеді. Мексика президенті Мануэль Лопес Обрадор АКШ-тың ұсынысын қабылдады. Бірақ елдің егемендігіне нұқсан келмеуі қажет екенін ескертті. АКШ мигранттарды кіргізбеу үшін Мексика мен шекарасына қабырға тұрғызып жатыр. Алайда босқындардың нөпірі тоқтамай тұр. Мәскеу мен Пекин екі жақты сауда қатынасында рубль және юаньмен есеп айырысуды ұлғайту туралы келісімге қол қойды. Бұл туралы кеше Кремльде Қытай президенті Си Цзиньпинмен кездескеннен кейін Ресей президенті Владимир Путин хабарлады. Ол қазір екі елдің әріптестігі бұрын-соңды болмаған жоғары деңгейге жеткенін, ал негізгі мәселелер бойынша ұстанымдары сәйкес екенін айтты. Ал Қытай басшысы Си Цзиньпин Мәскеу мен Пекин қарым-қатынасы ең жақсы кезеңіне аяқ басты деп мәлімдеді. Кремльдегі келіссөздер барысында тараптар Иранның ядро бағдарламасы бойынша келісімді толықтай орындау қажет деген ұстаным білдірді. Қырғызстанға 23 тоннадан астам жанар жағармай алып кетпек болған Қазақстан азаматы ұсталды. Бақылау өткізу бекетіндегі тексеру барысында жүк пен оның құжаттары бір-біріне сәйкес келмейтіні анықталған. Жүк тасымалдаушы құжатта жеңіл көмірсутек қоспасы деп көрсетілген. Дегенмен шекарашылар тіркемесі бар жүк көлігіндегі тауардың бензинге ұқсас зат екеніне күмәнданған. Күдікті құқық қорғаушыларға жауап беріп жатыр. Қырғызстан шекарасындағы Чонкапка автодорожный бақылау өткізу бекетінде соңғы 3 күнде 46 тонна жанар жағармай ұсталған. Павлодарда облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы ұсталды. Ол мемлекеттік сатып алу кезінде пара алды деген күдікпен тергеліп жатыр. Жемқорлыққа қарсы ұлттық бюроның мәліметі бойынша басшы залалсыздандыру құралдарын сатып алу байқауы кезінде басымдық беру үшін жеке компанияның директорынан 3 миллион теңге пара алған. Қазір күдікті уақытша ұстау қапасында отыр. Бұлтартпау шарасын тағайындау мәселесі қаралып жатыр. Ол облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы қызметіне 2017 жылы күзде тағайындалған. Қазір арнамызда шағын жарнама жаңалықтарымыздың келесі бөлімінен көретіндеріңіз. Шығармашылық вернисаж өнер музейінде көркем сурет лицей түлектерінің көрмесі ашылды. Ақтөбеде жүзуден 5-ші жазғы спартакиада басталды. 200 жасөспірім өзара мықтылық байқасады. Жұбас Кемерлі ауылды еңбек адамын қолдайды. Мен қадықты Тоқаевқа дауыс беруге шақырамын. Атамекенге оралып, мемлекетіміздің мерейін өсірген қандастарымыз қаншама. Тоқаев ел басының жолын жалғастырады. Біз оны қолдаймыз. Қасым Жомарт Тоқаев бейбіт өмір, халықтың татулығы және тұрақтылық кепілі. Біз оған сенеміз. Жас ұрпақ болашақтан зор үміт күтеді. Тоқаев жастардың сенімін ақтайтын дара тұлға. Ол біздің кандидат. Ежедневно регистрируются случаи ВИЧ-инфекции. Из них 50% – это молодежь. Следующим можете оказаться именно вы. ВИЧ передается при инъекционном употреблении наркотических средств, при половом контакте без презерватива, от инфицированной матери ребенку. Соблюдай правила. Будь верен одному половому партнеру. Всегда используй средства защиты при половом контакте. Никогда не употребляй наркотики. Пройди тест на ВИЧ. Только сдав анализ, можно узнать, есть ли у тебя ВИЧ. Не будь равнодушен к своему здоровью. Соблюдай правила.
Знание Ақтөбе оқу орталығы, бухгалтерлік есеп, компьютер, аспаздық, сұлулық күтімі, жұмысшы және техникалық мамандықтар бойынша қысқа мерзімді курстарға шақырады. Тез арада жаңа мамандық есі атануыңызға болады. Оқыту және біліктілікті арттыру бағдарламаларының 40-қа жуық түрлері қарастырылған. Мерзімі 2 аптадан 2 айға дейін. Төмен баға, ыңғайлы сабақ кестесі, өндірістегі тәжірибеден өту, жұмысқа орналастыру. Знание Ақтөбе оқу орталығы, Уәлиханов көшесі 13, 31-ші кеңсе. Қоңырау шалыңыз 40-05-01. Еврика газеті баспа нұсқасында сәрсенбі күні шығады. Еврика газеті электронды нұсқада кез келген күні оқылады. www.rikatv.kz сайтында жаңа номермен материалдардың мұрағаты, фотосуреттермен бейнелер, сауалнамалармен байқаулар және тағыда көптеген қызықты нәрселер бар. Оқыңыз, түсініктеме беріңіз, тақырып жіберіңіз. Еврика газеті енді Android және iOS мобильді қосымшасында. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Облыстық өнер музейінде бүгін қалалық көркемсурет лицейі түлектерінің шығармашылық вернисаж атты көрмесі ашылды. Жыл сайынғы дәстүрлі көрме биыл Ақтөбенің 150 жылдығына арналды. Көрмеге қалалық көркемсурет лицейінің 4 пен 6-шы класс түлектерінің дипломдық жұмыстары қойылған. Ақтөбе қаласының 150 жылдығына арналған Облыстық өнер музейінде қалалық көркемсурет лицейінің көрмесі өтіп жатыр. Бұл көрмеде біздер осы лицейде дәріс алып жатырған 4-5 сыныптың оқушыларының қорытынды жұмыстарын көре аламыз. Сонымен қатар айта кететін бұл көрме бізде алғашқы рет емес. Себеп осы қалалық көркем сурет лицейімен жыл сайын өткізіп тұрамыз. Көрмеге 135 жұмыс қойылды. Олар графика, кескіндеме, мүсін өнері, сәндік қолданбалы өнер бағыттарында әзірленген. Көрме бір ай бойы ашық, кез келген қала тұрғыны келіп тамашалай алады. Көрмені ұйымдастырушылардың айтуынша, жас қылғалам шеберлерінің туындыларын көрген адамның шығармашылық қабілеті оянып, шабыт алады. Ақтөбелік бишілер халықаралық байқаудан жүлдемен оралды. Шаһардағы балалар мен жасөспірімдер шығармашылық орталығының тәрбиеленушілері Күн Шуақ халықаралық фестиваль байқауына қатысып қайтқан. 1-2 маусым аралығында өткен өнер сайысында 2 би билеп, бас жүлдені қанжығаларына байлап қайтты. Үнем қасымызда болған ата-аналарымызға рахмет айтамыз. Бұл біз үшін алыс сапарда болған алғашқы би сайысы. Біз балоса және құшақтар қиялы 2 биін ұсынды. 2 биімізде бас жүлдені ұтып алды. Айгөлек хореографиялық ұжымы халықаралық фестиваль байқауға 2 би алып барған. Кіші топтар арасында балауса ұлттық биі мен қуыршақтар қиялы эстрадалық биінде бас жүлдені жеңіп алды. Еліміздің өзге Қырғызстан мен Ресейдің өнерпаздары да қатысқан. Қатысушылар 8 номинация бойынша өнер көрсетті. Ақтөбеде жүзуден 5-ші жазғы спартакиада басталды. Жарысқа облыстардан 15 жастан асқан 200-ге жуық жасөспірім жиналған. Қатысушылар 38 қашықтық бойынша сайысқа түседі. Спартакиада 3 күнге созылады. Бүгін Ақтөбеде жүзу бойынша республикалық спартакиада бастауын алды. Аталмыш спорт түрінің барлық жетекші өкілдері ең мықтыларды анықтамақ. Жарысқа еліміздің барлық өңірлерінен спортшылар келді. Ақтөбенің өзінен 21 үміткер бар. Облыстың жүзуден бас бапкері Азамат Сарбасовтың айтуынша, биыл Диана Назарова, Диана Таженова, Әлібек пен Айбек Хамзеновтерден үміт күтеміз. Ал жүзуден еліміздің бірнеше дүркін чемпионы София Әбубәкіроваға Қазақстан Республикасы спорт шебері куәлігі табысталды. Самое большое достижение в этом году мое это қуаныштымын. Жүзуден 6 жылдан бері жүйелі айналысып келемін. Еліміздің барлық қалаларынан аралап шықтым десем болады. Осы спорт түрінен жүзген маған ұнайды. Әпкеме еріп үйреніп кеттім. Қазір ұзақ ара қашықтықта жаттығып жүрмін. Нәтижем әзірге көңілім толмайды. Спорт деген сол жүйелі жаттығумен келеді. Әдемі жеңістер. Жасым өмірде болғандықтан бүгінгі спартакиадаға қатыса алмадым. Талай жеңістерім алда деп сенемін. Спартакиада 3 күнге созылады. Ертең қатысушылар 50-100 метр қашықтықта дайындықтарын көрсетеді. 5-ші жазғы спартакиаданың алғашқы орындарынан 2 халықаралық, 10-ға жуық еліміздің жүзуден спорт шебері деген куәліктері бар. Ақтөбе командасы үмітті. Жарыс жеңімпаздары 9-ші маусым күні марапатталады. Жұлдыз Мейірханова, Жаслан Жұбай, Тәулік.
Қоян қолтық ұрыстан Ақтөбелік спортшылар әлем чемпионатында үздік атанды. Ресейдің Санкт-Петербург қаласында өткен байрақты бәсекеде қыздар арасынан Күндияс Сағындықова алтын медаль иеленген. Ал Айдын Төлепбаев ерлер арасында екінші орын алды. Жалпы командалық есеп бойынша ресейліктер алғашқы орын алса, Қазақстан екінші белестен көрінді. Өзімізге келетін болсақ, екінші орын алып қалдым. Орыс палуанына есе жібердім. Бірінші бойын өткен Нидерланд спортшымен өттім. Екінші бой Молдаван. Үшінші орыс, яғни ол Россия екі состав қойды. Бір жағы екі орыс дуэлисті. Яғни сол қиын болды бойларын бәрі негізі. Бәрі спортсмендер өте жоғары деңгейде дайындалған. Санкт-Петербурда өткен әлем чемпионатына 37 елден 200-ден астам спортшы қатысқан. 19 салмақ дәрежесі бойынша сынға түскен. Айдын Төлепбаев 74 келі салмақта өнер көрсетіп, 4 күрес өткізген. Қорытындысында Нидерланд, Молдова, Ресей елдерінің өкілдерімен шаршы алаңға шыққан. Ал қоян-қолтық күрестен әлем чемпионаты 2 жылда 1 рет болады. Бүгін қалада дене шынықтыру пәні мұғалімдер арасында волейболдан турнир басталды. Жарысқа аудандардан 12 команда қатысып жатыр. Командалар көршілес Атырау, Нұр-Сұлтан қалаларынан да жиналған. Спортшы ұстаздар бүгін номер 60-шы орта мектептің спорт залында алғашқы лектің ойындарын тамашалады. Турнирге 100-ден астам адам қатысып жатыр. Бұл бүгінгі семинардың жаңағы міндеті сол жаңағы жасты балдармен жұмыс істеп, оларға жаңағы дәріс беру, дұрыстап бақыт беру жаңағы. Неге десе, мына бүгінгі жаңағы бағдарлама бұл өмірге оқушыларын жаңа қалай қалыптасты, жақсы жағынан ба, жаман жағынан ба, жанашар жағынан. Мен ойлаймын, өз ойым бұл жаңағы айттым жаңағы қарындасыма, бұл жаңағы бағдарлама бұрын дұрыстап түсіндірсе, дұрыстап іс-әрекет істесе, бұл жақсы бағдарлама. Сайыс 2 күнге созылады. Дене шынықтыру пәні оқытушыларының басын қосқан жарыс ертең семинармен жалғаспақ. Жиында жасөспірімдер спортқа баулу, салауатты өмір салтын ұстану тақырыптары сөз болмақ. Справедливое общество, в моем понимании, это равные возможности для всех. Мой голос за Касым-Жомарта Токаева. Современное образование для наших детей. Доступная медицина. Приоритеты Токаева. Поэтому Токаев – мой кандидат. Динамичная экономика и успешное предпринимательство – залог процветания страны. Я поддерживаю Токаева. У молодых в нашей стране есть главное – учеба, работа, уверенность в завтрашнем дне. Токаев продолжит курс Ельбасы. Я голосую за Токаева. Осы жерме, әне Данғыл, әне Анвар, әне Сұруи. Адам, ең жүріске арналған бөлшектер бар жердедім ғой. Түсіндіріп айтсаңшы, шарлы және сайын блок бар деп, Миял Кизет пе? Дәл айттыңыз, Миял. Миял Кизет полиуретаннан автоколіктің жүрісті бөлігіне қажет бөлшектер дайындайды. Немене, резинкеден жақсы ма? Сен де қатырасың. Бұл өте беріктеген полиуретан ғой. Бір жылға кепілдігі бар. Миял Кизет Сәңкібай Батыр даңғылы 14 бұрынғы трикотаж фабрикасының ғимараты. О, таптым, таптым. Әне Анвар, әне фабрика. Еврика газеті баспа нұсқасында сәрсенбі күні шығады. Еврика газеті электронды нұсқада кез келген күні оқылады. 3w.rikatv.kz сайтында жаңа номермен материалдардың мұрағаты, фотосуреттермен бейнелер, сауалнамалармен байқаулар және тағыда көптеген қызықты нәрселер бар. Оқыңыз, түсініктеме беріңіз, тақырып жіберіңіз. Еврика газеті енді Android және iOS мобильді қосымшасында. Слушай радио онлайн. Слушай любимую радиостанцию в своем телефоне там, где ты хочешь. Актобе радио. Слушайте онлайн на сайте www.aktoberadio.kz. www.aktoberadio.kz.